Кыргаулунда үй салууга арналган 411 участкеге электр желиси тартылып жатыр. Казыргы таңда 11 шакырым ток желиси жүргүзүлген. Жалпы узундугу 14 шакырым. Инфрақұрылым жақсарған соң бұл жер үй кезегінде тұрғандарға берілет, дейді Кыргаулының әкімі Ғабит Салихов. Кыргаулында 2004 жылдан бері бүгінге дейін 13 мыңнан аса адам баспанаға кезекте тұр. Жыл аяғына дейін бас жоспарға сәйкес 411 учаскені беру жоспарланған. Келер жылы ауыз су мен газ құбыры тартылады. Қазір жоба жасақталып жатыр. Үкіметтің тапсырмасы сәйкес, қазіргі таңда жалпы инфрақұрылым толықтай тартылғаннан кейін тұрғындарға кезегімен беріледі. Заңға сәйкес. Сол себепті осы электр желісін тартқаннан кейін, сонымен бірге осы жаңағы су, газ құбырларын тарту үшін үкіметке қаражат қарастыруға бюджеттік өтінім беріліп, қазіргі таңда қаралып жатыр.